Қазақ өнерінің аңызға айналған тұлғалары мен жұлдыздарды өз таңдауын жасап жатыр. Саяси өмірден шет қалуға болмайтынын айтқан олар, депутаттыққа түсіп жатқан үміткерлердің арасында жастардың көп екеніне қуанышты. Ешбір науқаннан қалыс қалмайтын күміс көмей әнші Бибігүл Төлегеноваға бұл жолы сайлау комиссиясының мүшелері жәшіктерін арқалап үйіне барды. Ал кей әртістер отандастарымызды саяси додаға қатысуға әндетіп тұрып шақырды. Kel kel vatandaşlar kelişi kel kel ertengine senşi kel kel atsalsıp birge dausıñdı berişi Саяси науқаннан бірде бір рет қалмағанын айтқан Бүркіт бүгінде таңдау жасауға бүкіл отбасымен келген әнші кішкентайларым қазірден сайлауға қатысып дауыс берудің маңыздылығын түсініп өсу керек деп есептейді. Ал қазақ ән өнерінің бұлбұлы Бибігүл Төлегенованың соңғы жылдары денсаулығына байланысты үйден шығуы қиындаған сол себепті учаскелік сайлау комиссиясының мүшелерін пәтеріне шақыртты. Қазақ өнерінің аңызы осылай өз таңдауын жасап соңынан ақ батасын берді. Мен үшін сайлау ол үлкен мереке. Bizim kezimizde saylağa biz kuana kuana keretin biz, konsert veretin biz, özümüz konsertke varatmız. Bugünkü saylağ, bizim bugünkü saylağın deputatlarımızın varlığına kamil senemin, onların sol özlerinin otırslarında bizim memleketimizin jağdayın jaqsartu üçin, memleketimizde tınıştık aspan başıq bolıp, iştegi dausı jaudan, sitağı jaudan saqtasın, aman esen bolayıq. Saylau uçaskelerinde tangertengnen daus beruge ağılgan Qarashanın arasında tanımal tulgalar köp. Azamattık tañdauın jasauğa kelgendердің biri, Dos Muhasan ansamblinin jetekşisi äri solisi Murat Kusayınov. Qayda jürse de, qatan tärtipti talap ететін kompozitor öz uçaskesine keşikpesten gelip, 4 bületenni jeke-jeke tekserip, tügendep şıktı. Осының бәрі bizim болашақ Қазақстанға, әділетті Қазақстан деген, жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Соған қызмет істесі болды. Және мына парламент деген жалпы бүкіл дүниежүзінде өте шешу рөл атқарады. Бұл тек қана отырып жиналыс жасау емес, шешім қабылдау арқылы үкіметті, мына әкімдерді, правительствоны дұрыс бағытта жұмыс істеуіне ықпал жасайды. Көптен бері сахнадан көрінбей кеткен Өктем Алтаев та сайлаудан қалыс қалмады. Әнші үшін бұл жолғы саяси дода бұрынғылардан өзгерек. Яғни аламанға түскен жастарымыздың көп екеніне қуанып отыр. Айтуынша парламент жаңарса халық пен қоғамға тигізер әсері мол болмақ. Осы орайда біраз үміткерлердің сайлау алды бағдарламаларын түгел оқып шығыпты. Бүгінгі сайлауда Қазақстан Республикасының азаматы ретінде жаңа Қазақстанымыздың жаңаруына, өсіп-өркендеуіне үлес қосу мақсатында өз даусымды бердім. Өз қалауымды, өз таңдауымды жасадым. Мен осы жолы дәл бүгінгі сайлау басқа сайлаулардан ерекше деп түсінемін, өйткені жаңа Қазақстанымыз жаңарып жатыр. Таңдауын жасаған зиялы қауым өкілдері барша отандастарымызды жұмыла жұдырық болуға шақырды, өйткені келешек үшін әрбір дауыс маңызды. Салтанат Шынхан, Алмас Абдешев, КТК, Алматы.